ас берген кезде Құранды астың алдынан оқу керек пе, жоқ әлде артынан оқу керек пе? Абдурахман Аль-Джазири деген ғалым Фиқул Джазири кітабында жалпы қайтыс болған адамға Құран оқылғанның сауабы тиет деген сөзді айтады. Жалпы біздің әрине шариғатымызда бұл міндетті дүние емес. Адам қайтыс болғаннан кейін оған ас беру болмаса тағы да басқаша дүние сарып ететін жұмыстарды жасау, ол шариғат осылай істеңдер деп бізді міндеттеген жоқ. Дегенмен жақсы істің сауабының тиетін шариғатымыз айтады. Мысалы үшін адам баласы қайтыс болғаннан кейін қазақта мынандай сөз бар: бір кісінің қайғысына 10 адам барса, қайғы 10-ға бөлініп оның қайғысы жеңілденеді дейді. Яғни әрбір кісі оған барғаннан кейін сабырлыққа шақырып, оған жақсы сөздер айтып, кішкентай болса да қуат береді. Қаза шегіп, тас түскен жеріне ауыр дейді, сонда қиналып жатқан кісілерге туысы, жақыны барып, көңіл айту арқылы оған кішкене демеу беріп, оған көмектеседі. Сол іспеттес бұл ас берулерде, егер мүмкіндігі болса, оны ысырапшылыққа салмастан 3 күннен кейін, мысалы адам баласы қайтыс болғаннан кейін 3 күннен кейін, бізде 7-сі 40-ын беріп жатады. Енді бұл 7-сін дәл 7 күннен кейін болса, 40-ын дәл 40 күннен кейін емес, садақа ретінде, бұл жақсылық дастарханы ретінде елді шақырып, елдің батасын алу, болмаса сол жерде Құран бағышталу, уағыз насихаттар айтылудың әрбірінің өзіндік сауаптары бар. Иншалла осы сауаптар қайтыс болған кісінің артынан барады. Оған шариғатымыз оны айтып отыр. Сондықтан иншалла біз қолымыздан келгенше бұны жақсы мақсатты, жаңа бәсекелестік емес, біреуге бір өзінің байлығын көрсету ретінде емес, шынайы бір Аллаға деген құлшылық ретінде елге бір ас беріп, елдің батасын алайық, жаңағыдай уағыз насихатын жаңағыдай діндарлардың тыңдайық, қасиетті Құран оқиық деген мақсатты өткізсе, бұның ешқандай бір шариғатымызға қайшы жері жоқ. Және мәйіт шыққан үйден ас берілмеу керек. Мысалы, егер бір үйден мәйіт шығатын болса, ол үйге 3 күнге дейін қазаны көтерілмесін дейді Пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссәлам хадистерінде келеді. Бұл жағдай неге бұлай айтылып тұр шариғатымызда? Өйткені ол адам, қабырғасы қайысып отырған адам, қиыншылық қайғыға душар болған адам елді қалай күтеді? Өздері бір бауырларынан айырылып жатыр. Тіптен барушылардың да өзі де оны ойлау керек. Бізде енді әрине бір жерлерде бұл ұсталған, кейбір жерлерде әлі жай-жай келе жатырмыз. Бір адам бір бауырынан айырылып жылап жатса, оның үйіне барып шай ішіп, тамақ жеп отырудың өзі бір өрескіл дүние. Ал енді басқа бір асханаларда көршілердің, болмаса туыма туыстардың үйінде жайылып жатса ас, ол бөлек әңгіме. Бізде қазақта қонағасы деген бар. Қонағасы кімге беріледі? Қонағасы ұзақ жолдан келген, сапар шегіп келген адамдарға беріледі. Қонағасында бізде жаңағыдай дәстүрге айналдырып, оны қонағасын үлкен дастархан жайып, үлкен той сияқты өткізіп жатқандар да бар. Әрине біз оларға айтушы едік, адам баласы Алланың алдына қайтамыз. Қайтыс болған адамға не жақсы, біз соны көбірек ойлауымыз керек бұл жағдайды. Біз тірілердің жағдайын ойлап, кейде қайтыс болған кісінің жағдайын ұмытып жатамыз. Біз алдыңғы уақытта, алдыңғы жерде, бұл жерде біз қайтыс болған адамның жағдайын ойлағанымыз абзал болады. Және ысырапкершілікке бару әсіресе. Жаңағы біреулер қарыз алып, кредит алып, Алла сақтасын, біз иман болғаннан кейін қоғамда оны көріп жатамыз. Кейін ол кредитін жауа алмай, қанша қиыншылықтарға барып жатқан адамдарды да көрдік. Еш уақытта біз шариғаттың өлшеп берген өлшемін аттап кетпеуіміз керек. Шариғатымызда бізде бұны бұйырған жоқ, осылай істеуің керек деп. Ал енді бұйырмаған істі қарыз алу арқылы жасау, ол әрине күнәға адамды жетелейді. Сондықтан біз оның алдын алуымыз керек, қолымыздан келгенше біз бір бірімізге көмектесуіміз керек. Пайғамбарымыз саламның заманында бір сахаба қайтыс болған кезде пайғамбарымыз өзге басқа сахабалар ол кісінің азық жеткізіңдер, тамақ алып барыңдар деген хадисі бар. Яғни біз сырттан барушылар оларға материалдық болсын, рухани болсын, сөздік болсын көмек жасауымыз керек, оларға салмақ салмауымыз керек. Ал енді бұл жерде тағы да Құран оқу мәселесін астынан бұрын немесе астан кейінге байланысты айтатын болсақ, жалпы шариғатымызда оны бір нақты астан бұрын оқу болмаса кейін оқы деген талап жоқ. Ал енді Құранды қанша оқысаңыз, оның артықшылығы жоқ. Құран бұл Алланың қасиетті сөзі. Құранның әрбір әрпіне сауап жазылады. Ыңғайына қарай, халықтың ыңғайына қарай шариғат тараптары орындалады. Тіпті намаз оқығанның өзінде, 5 уақыт намазының парызының өзінде арттағы жамағатқа қарап оқу деген пайғамбарымыз салсам. Ал енді бұл енді жаңағы сауапты іс болғандықтан, егер елге ешқандай бір зияны тимейтін болса, ауыртпашылығы түспейтін болса, Құранды басында оқып, одан кейін біткеннен кейін аяғында оққанның ешқандай артықшылығы жоқ. Бұл Құран Алланың сөзі. Әрине ол жерге жиылғанның барлығы марқұмның артынан бір сауап ісін істеу үшін келгендіктен, иншалла жаңа жоғарыда айттық, Құран оқу ол сауапты іс,
басынан оқып, кейіннен оқып, иншалла аяқтаған жөн болады. Енді біздің жалпы салтымызға сіңген бір жолдардың бірі соңында ақсақалдардан бата асқа бата алады. Ол енді әрине бұл жақсы іс. Сондықтан иншалла үлкен кісілердің асқа бата беріп, одан кейін Құран оқып, бағышталған бұл да дұрыс болады.